Президент жолдауынан кейін сайлауда өз дауысының маңызды екеніне әр тұрғынның сенімі күшейеді. Бұл жолдауды тыңдаған ауыл халқының пікірі. Мемлекет басшысының бастамалары тұрғындардың әл-ауқатын арттырып, өмірін жақсартуға ықпал етеді. Халықпен санасқан үкіметке елде қолдау білдіреді дейді Жамбыл облысындағы Ақкөл ауылының тұрғындары. Сайлау жүйесін өзгерту, мемлекет басқаруға өзгерістер енгізу, президенттің кейбір өзінің өкілеттігін парламентке, басқа органдарға беру жөнінде, оның барлығы халыққа жақындау деген былайша алып қараңыз. Қарапайым тілмен айтсақ, халыққа жақындау, үлкен биліктің халыққа жақындау, халықпен бірге болғызуға деген алғашқы қадамдардың бірі деп есептеймін. Әлі де бұны шектелмейді.